Осы менің айыбым ашылып қалмаса екен, мен мазаққа ілініп қалмасам екен деп. Бұл не масқара кезі? Негізгі асабаның әсілі мақсаты, міндеті не оның? Ана кісіні дұрыстап таныстырып ортаға шығару сенің міндетің мазақ ету емес. Мына келіп отқан қонақты мазақ етуге саған ешкім құқық берген жоқ. Адамның өз атымен атау керек қой. Соқыр бәленше, қабақ төленше, ат қоюда мынау жерде ағайынның сыныптастардың алдында жан салмайды ғой. Бәрінің атауы бар. Ауылда 4 серік бар, 4 серіктің 4 аты бар. Бәріне ат қойып қойған. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллях, алхамдулиллях Раббил аламин. Валь-ақибату лил-муттақин, вала удвана илля аляз-залимин. Вас-салату вас-саляму аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Амма баъд, ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Қадірменді жамағат, құрметті бауырлар, Алла Тағала қасиетті жұма күні баршамыздың басып келген қадамдарымыз сауаптан жазсын. Қандай тілек, мақсат, ниетіміз болса, Алла Тағала сол сұрағандарымызды біздің екі дүниеміз үшін қайырлы болса, сіз бен бізге нәсіп етсін. Бүгін мұсылманның абыройын, ар-намысын сақтау жөнінде аз кем әңгіме қозғаймыз. Адам баласының бойындағы ең асыл қымбат құндылықтардың бірі бұл абырой. Абыройыңды жасыңнан сақта деген қазақта сөз бар. Өйткені арнамыз абыройды адамның бала күнінен бойына сіңіру, сіңіріп өсіру өте маңызды. Құранда Алла Тағала Астағузу билля инналлазина ярмунал мухсанатил ғафилати ғафилатил муъминати луину фид дунья вал ахирати валакум азабун азим деп баяндайды. Расында абыройлы, ар мен көңілі таза мүмін әйелдерге жала жапқандар бұл дүниеде де ахиретте де Алланың рахымынан алыстап лағынеттеледі дейді. Әрі олар үшін үлкен азап бар дейді. Бұл аят Мекке мүшриктері туралы түскен. Бір әйел хижрет мақсатымен жаңағы жолға шыққан кезде мына әйел зина жасауға кетіп бара жатыр деп жаңағы мүшріктер оған жала жауып осындай жаңа өсек сөздер таратады. Міне сонда осы аят түсті дейді. Олардың жаңағы мүмін әйелдердің әйелдерге жала жапқандарды Алла Тағала лағынет дейді дейді. Кейде бақталастықпен немесе ұнамағаны үшін сондай қасындағы немесе айналасында жүрген адамдарды кейде абысының сөйтіп соған жала жауып істемеген нәрсесін істеді деп Құдай сақтасын солай жала жабар. Ондай адамдар жапқаны шын мәнінде жала болатын болса сол кешірім сұрап тірісінде тәубе етіп қалуға тырысу керек. Өйткені ондай жала жапқан адамдарды Алланың ауыр азабы күтіп тұрғанын білсін. Бұлар елдің баласы бірін-бірі батыр дейді демекші мұсылман адам мұсылманның айыбын ашумен емес, оны жабуы тиіс. Қайтсем біреудің айыбын ашам деген іспен шұғылданбайды. Көріп қалса, біліп қалса біреудің айыбын,
Sonu körmegen sıngay tanıtıp, естімеген сыңай таныту керек. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям куллул муслими алял муслими харамун дамуху ва малуху ва ирдуху. Мусулманның қаны, жаны, яғни мал мүлкі, ар намысы басқа мусулманға харам дейді. Яғни мусулманның мусулман адамды өлтіруі O'nun mal dünyasını tartıp alığı, ya ki ar namısına kol suğuğu haram. Yendi osu koğamdağı adamların abroyunu saxtap, olardın ar namısına kol suğpau üşün, biz mına meselelerge mən beruimiz gerek. Mına amaldarga mən beruimiz gerek. Birincisi, Adamdardı sırtından jamandamau kerek. Dinimizde kanday da bir musulmanın sırtından onun unatpaytın kemşiligin aytuğa tiyim salgan. Karanız, onun boyundağı bar kemşiligin ol unatpaytın nersesini aytuğa tiyim salgan. Bul jerde O'nun boyundağı nerseni deyip durgan jok, jok nerseni deyip durgan jok. Sonun boyundağı bar kemşilikti aytu. Paygambarımız birevdiğin sırtından söz aytudun kanşalıkta ağır ekendigin tüsündürü üşün, jalpı gaybet degenin ne ekenin tüsündürü üşün aynalasındağı oturgan sahabalardan suraydı. Sizler gaybattın ne ekenin bilesizdir mi deyip. Sonda sahabalar adettegi deyip Allah jane onun elisi bilet deyip. Sonda paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellem gaybat bağırına katıstı onun unatpaytın jayın sırtınan aytuğun dedi. Yani toksak belenşeşi soğur tölenşeşi Ana kabak belenşe, al sonu sözünün közünşe aytsanız, ol soğan renjiydi, ol olay aytkanı sizden unatpaydı. Mene sol unatpaytın kemşiligin, ol jok jerde aytuğun mene osu gaybat dedi. Sonda sol jerde oturgandar, tan kalıp suradı, ey Allah'ın elisi, eger biz aytıp turgan nerse onun boyunda bar bolsa şey sol kemşilik dedi. Sonda Allah elisi, eger aytıp turganın, eger aytıp turgandarın onun boyunda bar bolsa, sol kemşilik, mine bul gaybat. Eger sen aytıp turgan nerse, onun boyunda jok bolsa, mine bul jala dedi. Gördünüz ba? Demek biz kide öz-özümüzü solay alda usıratuğumuz mümkün. Мен айтсам оның бойындағы кемшілігін айтып жатырмын. Қателігін айтып жатырмын. Деуіміз мүмкін. Өз-өзімізді алдау сұратуымыз үшін. Жоқ. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оның бойындағы кемшілігін айтуын ғайбат деді. Демек, көзінше айтқанды жақтырмайтын қасиетін, қабілетін, кемшілігін міне осыны өзі жоқ жерде айту біліңіз бұл ғайбат. Демек дінімізде оның бойындағы бар кемшілігінде, бойындағы жоқ кемшілігінде, жоқ нәрсенде айту күнә. Құранда Алла Тағала ғайбаттың қаншалықты ауыр күнә екендігін түсіндіру үшін былай дейді. Астағузу билля ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا Бул жерде сыр тексермеңдер бір-біріңді ғайбаттамаңдар дейді. Айухиббу ахадукум ай яъкула лахма ахихи майтан факарихтуму Аяттың жалғасында Біреулерің өлген бауырыңның етін жегенді жақсы көре ме, әрине жек көресіңдер дейді.
Кез келгенимизге осы сөзді тікелей айту өзінің бауырын жаназасын шығарып тұрған бауырына сол сөзді айту, осыны жасаш деп айту кім кімге де болса өте ауыр тиеді. Құранда Алла Тағала кейбір мәселелерді сіз бен бізге түсінікті болу үшін осындай мысалдармен береді. Ваттақуллаха инналлаха тәуабур рахим. Расында Алла Тағала тәубені тым қабыл етуші ерекше мейірімді дейді. Иә, пендешілікпен айтып қойған шығармыз. Біреудің хаққысына кіріп қойған шығармыз. Аяттың жалғасында үміт сәулесін Алла Тағала сыйлап жатыр. Үміт сәулесінің есігін ашып жатыр. Алла Тағала тәубені қабыл етуші тәубеге кел деп жатыр. Құдайдан кешірім сұра, ана кісінің өзінен кешірім сұра деп жатыр. Ислам тарихында Табук ғазауаты болған. Осы ғазауатқа бармай қойып, кейін тәубе етіп, бұл жөнінде арнайы бір аят түскен Кааб ибн Малик деген кісі осы басынан өткен осы бір оқиғаны, сол Табук ғазауатындағы өзіне қатысты болған бір оқиғаны айтады. Пайғамбарымыз сол жерге жеткенге дейін Кааб ибн Маликті есіне алмаған, оны сөз етпеген. Бірақ барып отырғаннан кейін пайғамбарымыз: "Әй, Кааб ибн Малик қайда?" дейді. "Ол не істеп жүр?" дейді. Сонда Бану Салим тайпасынан, руынан болған бір кісі: "Әй, оны екі киіммен тәкаппарлығы мына жерге жібермей қойды" дейді. Сонда Муаз ибн Джабал жерден жұлып алғандай: "Әй, сен неге олай дейсің? Е, Алланың елшісі, Алланың атымен ант етейін, біз оның тек қана жақсылықтарын білеміз" дейді. Е, осы бір оқиғаны енді өз өмірімізге салып көрейік. Біреу-біреу туралы сұрады, бір адам оны жамандады, үшінші адам, яғни Муаз ибн Джабалдың орнында тұрған адам не істейді? Қосыла жамандайды. "Иә, ол сондай, ол бүйткен, ол сүйткен." Сол жерде керісінше әңгімені сол жерден тоқтатудың орнына отқа май құя түседі. Бірде бір отырыста болған оқиға. Дастарханның басында бірнеше жігіт жаңағы дәмнен алып, тамақтанып отырғаннан кейін сол жерде жоқ бір жігітті әкесін сыбап тұрып енді әңгімеге қосқан ғой. "Ол ондай, ол мұндай" деп. Соның бір ортасындағы бір жігіт әңгімеге араласпай отырып, ет ортаға бір табаға ет келген кезде сонда жігіт, ана жігіт айтады дейді: "Жігіттер, мына еттен жейік, мына еттен" деп. Жаңағы екеуінің білек сыбанып ғайбатқа кірісіп кеткенін, сол арқылы өзінің бауырының етін жеп жатқандығын есіне салу үшін әдемі осындай бір насихат айтқан екен. Сондықтан, мына оқиғадан басқа бір мұсылманның, бауырыңыздың, туысыңыздың ар намысына қорған болудың маңыздылығын көрсетіп тұр. Қосыла сол жерде жамандап кетпей, керісінше араша түсу. Екінші, мазақ етпеу. Мазақ ету деген бұл сөзбен, жазумен, ишарамен, басқа да әрекеттермен біреудің айыбын, кемшіліктерін әшкерелеу. Бұл да мұсылманның абыройына нұқсан келтіретін амалдар. Бұған да тыйым салынған. Құранда Алла Тағала араларынан бір қауым екінші бір қауымды мазақ етпесін дейді. "Қайдан білесіңдер, олар сендерден артық шығар" дейді. Аяттың жалғасында дәл осыны әйелдерге де қатысты айтады. Бір топ әйелдер екінші бір топ әйелдерді мазақ етпесін. "Кім білсін, қайдан білесің, олар сендерден анағұрлым жақсырақ шығар" дейді. Сондықтан
Мынау жаңағы біреуде келеке ету, мазақ ету, бұда сақтану керек. Өкінішке орай, қазір мына тойда, беташарда жаңа аппақ сақалды, ақ сақал демей, ақ жаулықты әже демей, яки тойдың төрінде отырған құда жекжат демей, яки жаңағы басқада сыйлы қонақ демей, соғын айтыр жаңағы сөз берген кезде әйтеуір бір келемеждеп соны мазақ етуге тырысады. Негізгі асабаның әсілі мақсаты, міндеті не оның? Ана кісіні дұрыстап таныстырып ортаға шығару, сенің міндетің мазақ ету емес, келемеждеу емес. Ана отырған адамдарды күлдіру үшін мына келіп отқан қонақты мазақ етуге саған ешкім құқық берген жоқ. Мына беташарда ақшаны салдыру үшін ана адамның тегі қалтасын қағатын осындай бір жаман үрдісті қалыптастырып жатыр. Адамдар қазір қалтасынан, бүкіл қалтасына ақша сап баратын болған жаңағы беташарға. Осы менің айыбым ашылып қалмаса екен, мен мазаққа ілініп қалмасам екен деп. Бұл не масқара кершілік бұл? Беташатын адамның міндеті елден ақша жинау емес қой. Мазақ етуде сол адамның, сол қонақтың абыройына нұқсан келтіріп жатыр. Абыройына, арнамысына қол сұғып жатыр. Бәлкім ол тойға келіп отқан адамның ондай ақшасы жоқ шығар. Сонда ол не болады сонда? Ол келмеу керек па ол беташарға? Ол тойда төбе көрсетпеу керек па? Асабадан қасып жүрсе, мені жаңағы келемеж дейді, мазақ етеді деп. Беташарда жүрсе ана қазан ошақтың басында. Сондықтан мазақ ету бұл мұсылманның бір абыройына, қадірменді бауырлар, нұқсан келтіретін амал. Үшінші бұл көркем есімдермен атау. Адамның өз атымен атау керек қой. Соқыр бәленше, қабақ төленше, ат қоюда мынау енді ағайынның, сыныптастардың алдында жан салмайды ғой. Бәрінің атауы бар. Ауылда 4 серік бар. 4 серіктің 4 аты бар. Бәріне ат қойып қойған. Бірақ Құранда Алла Тағала бұрында ескертеді. Бір-біріңді міндемеңдер, жаман ат тақпаңдар. Иман келтіргеннен кейін пасықтық ат нендей жаман дейді. Ал кім тәубе етпесе, міне солар залымдар дейді. Осы аяттың тәпсірінде ғалымдар айтады. Лақап ат қою, егер сол кісі оны ұнатса, солай сіздің атағаныңызды, солай ел ішінде атағанына ол қарсы болмаса, солай атай беріңіз. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өзі Хазреті Омарды Омарул Фарух деп атады. Сондай лақап қойды. Хазреті Абу Бәкірге Сыддық деген ат берді, лақап берді. Усман разияллаху анхуды Зиннурайн деді. Осы сияқты сахабалардың өзінің бойындағы бір қасиетіне, бойындағы осындай бір өзінің жаңағы мінезіне қатысты сондай атаулар берді, лақабаттар. Сол сияқты ол егер ұнататын болса, неге олай атамасқа? Ал енді ешкім жаңағы Насбай ерін, тағы басқа атауларды ешкім ұнатпайды ғой. Насбай ерін серік, ол ертең келін түсірмей ма? Ол ертең жаңағы қыз ұзатпай ма? Ол төс қағыстырып ертең құда болмай ма? Сол кезде қалай болады ол? Сондықтан мазақ ету және мынау ат қою, яғни ол ұнатпайтын жаман аттармен атау, құрметті бауырлар, әсіресе оның бойындағы Құдай жаратқан жаратылысындағы кемшіліктермен оған ат қою, бұл үлкен сол мұсылманның бауырының айыбына, бауырының ар намысына қол сұғу болып табылады. Келесі бұл өзгенің ар намысына қорған болу. Құлақтан кірген суық сөз көңілге барып мұз болар дейді. Я біреудің жаңағы ауыр-ауыр айтқан сөздер, ар намысына айтатын, ар намысына тиетін сөздердің айтылуы ол екінші бір тараптағы адамның өшпенділік жүрегіне өшпенділік салып,
onun жаңағы өштесуіне, оның жауына айналуына жол ашады. Сондықтан мынау өзіне айтылған сөздерді, ақпараттарды бірінші адам тексеру керек. Құранда Алла Тағала сендерге біреу пасық біреу хабар әкелсе, оны әуелі анықтап алыңдар дейді. Әйтпесе, білмей бір елге кесірлерін тиіп, істегендеріңе өкінесіңдер дейді. Сондықтан, қадірменді бауырлар, бір сөз естідіңіз ба? Ағайынның арасындағы болсын, жамағаттың арасында болсын, әрпесіңіздің арасында. Ол сөзі бірінші нақтылап тексеріп алыңыз. Көз жеткізіп алыңыз оған. Бесінші халифа деген атпен танылған Умар ибн Абдул-Азизге бір кісі келіп, басқа бір адамды жамандай бастапты. О, биткен, о, сүйткен деп. Сонда айтып тұра тұр, біз сенің сөзіңді әуелі тексеріп алайық. Егер сенің айтқан сөздерің өтірік болса, онда сен жаңағы жалған хабар жеткізген пасық адам боласың. Егер сенің айтқандарың рас болса, онда өте айыптағыш, сөз өсек тасығыш деген Құранда айтылған Қалам сүресіндегі. Сен сондай адам боласың дейді. Ал енді осы айтқан сөзімді қайтып алдым деп қазір кешірім сұрасаң, онда біз сені кешіруге әзірміз дейді. Сонда әлгі кісі, о, мұсылмандардың әміршісі, мен қателестім, мені кешіріңіз деп өзінің қателігін түсінген екен дейді. Көрдіңіз ба? Демек, жаңағы кейде ағайынға жағу үшін, ана ақшасы бар адамға жағыну үшін, немесе басшыға жағыну үшін, ана бір адамды шамалы бір айыбын, кемшілігін көре алсақ, солы түймедейді, түйедей қылып, масқаралауға дайын тұрамыз. Жоқ, оның керісінше ар намысын қорауға тырысуымыз керек. Және соңғысы, бұл адамның айыбын жасыру. Кемшіліксіз адам бар ма? Сүттен ақ, судан таза, қателіктен ада адам жоқ. Әр кімнің бір айыбы бар. Ол айып Алла Тағаланың оған сынақ ретінде бергені. Оның бір бойында кемшілігі бар шығар. Соны көргеннен кейін, соны жаханға жар салып, жаңағы сол айыбын ашуға емес, керісінше көрген, біліп қалған, естіп қалған бойындағы бір айыбын жасыруға тұрысу керек. Пайғамбарымыз өзінің бір хадисінде «Уаман сатара мусулиман сатараху Аллаху яумал қияма». Қараңызшы, өте маңызды хадис мынау. Бәріміз осы біздің, сізбен біздің айыбымыздың жасырылғанын ертең қияметте қалайтын адамдарымыз. Міне соның жолын көрсетеді осы хадисте. Пайғамбарымыз айтады, кімде кім мұсылманның айыбын жасырса, қиямет күні Алла Тағала оның айыбын жасырады дейді. Кім, айтыңызшы, кім айыпсыз адам бар ма? Құдайдың алдында ешкім шарманда болғысы келмейді. Барлығы шіркінай. Осы бір амалымды сол жерде амал дәптерінде оқылмай қойса екен деп тілейді. Соны қаласақ, бүгін бауырыңыздың, бүгін досыңыздың, бүгін әріптесіңіздің, бүгін ағайынның айыбын жасырыңыз. Сонда Құдай сізбен біздің де айыбымыз жасырады. Пайғамбарымыздың тағы бір мына бір хадисін айтқым келеді, осымен сөзімізді аяқтаймыз. Күллі үммәти муафан иллал мужахирин. Үмметімнің жасаған күнәсін жария қылғандарынан басқасының бәрі кешіріледі. Көрдіңіз ба? Айып өзімізде болып тұр ғой. Жасаған күнәсін адам не істейді? Өзі тұрып айтады ғой, мен кеше өстіп жаман ананы қатырып кеттім. Кеше осындай қылып жаңағы бір бәлен арақ іштім, бірақ құлаған жоқпын деп. Жасаған күнәсін өзі не істейді? Жария етеді. Хадистің жалғасында бір кісінің түнде күнә жасап, Алланың оны жасырғанын және жарияламауын талап еткеніне қарамастан таңертең тұрып, мен мыналарды істедім деп айтуы күнә дейді. Түні бойы Раббысы оның күнәсін жасырған еді, бірақ таң ата салысымен Алланың жасырғанын өзі әшкереледі дейді. Сондықтан, құрметті бауырлар,
Adam özünün ayıbına katıstı künanı jasıruı bul sonun keşirilüünün yol açat. Al kerisinçe sonu ayta beruimiz sol künämen adamnın maqtanuı sol künanı jasagandai mülşirde adamga künanı arkalatuuna sebep bolat. Peygamberimizin başka bir hadisinde kimde kim Müslüman bağırının əuretin yani ayıbın jasırsa Allah da onun ayıbın yani əuretin kıyamet günü jasıradı deyip. Al kimde kim Müslüman bağırın ayıbın aşsa Allah Ta'ala da onun ayıbın aşkereleydi deyip. Hadisin jalgasında mınanday öte mağızdı mətinde aytat. Tipti üyünde bolsa da onun ayıbın aşkereleydi deyip. Көрдіңіз ба? Кейде бір адамдардың өз үйінде жасаған қылмыстарын бүкіл әлеуметтік желі арқылы бүкіл халыққа тарап кетіп жатады. Неге? Өйткені өзі біреудің айыбын ашумен айналысып жүрген адам. Құдай сондықтан оның бүгін оның айыбын ашып жатыр. Бұл айтылған мәселелер қадірменді бауырлар, құрметті жамағат, мұсылманның ар-намысы, абыройының қымбат екендігін көрсетеді. Оның айыбын жасыру оған жаман ат қоймау және жоғарыда айтқанда айтқан мәселелеріміз бойынша инша алла қадірменді бауырлар өзіміздің және өзгенің ар намысын абыройын алла сақтауды баршамызға нәсіп етсін. Қияметте сіз бен бізге осы дүниеде кісінің айыбын жасырғанымыздың құрметіне соның себебінен сіз бен біздің де айыбымызды жасыруын алла нәсіп етсін.